Жатқан қызының қайырын көріп, ұзатып, енді 53-ке толды деп құтты болсын, қайырлы болсын. Дені сау бол. Біздер де тап келіп жатырмыз соған. Осындай 24 жыл бастап жақсы жыл болсын. Еліміз сау аман болып, 25-ке дейін өмір сүруге Алла тағала нәсіп етсін. Иә, еліміз сау аман бола, қайырлы дастархан болсын. Кім айман саламат. Елдерің сау болып, аманшылықта осындай елдерің сау болып, жақсы сахна кездесуге нәсіп етсін деймін. Иә, аманшылықта, денсаулықта болып кездесейік. Жасың құрсын. Рахмет. Ал Айман, саламат айналайын. Мына апаларың, апаңды құрметтеп осылай туған күн жасап жатсың, рахмет көп-көп. Иә. Қызым айналайын. 53 жасың құтты болсын. Денің сау болсын. Аман жүр, ауырма. Қызың өсіп жатыр, бақытты болсын, өзіңе серік болсын қызың. Айналайын, аман болыңдар, дендерің сау болсын. Осы отырған ағайын бауырларым, баршаңызда осы дастарханға қош келдіңдер енді. Тамақ алыңыздар. Рахмет, мамаша.